Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы жолдар мен арнайы өрнектер. Дәріс жоспарына тоқталатын болсақ, бірінші арнайы өрнек түсінігі, екінші арнайы өрнектерде қолданылатын метасимволдар, үшінші арнайы өрнектің модификаторларын қарастыратын боламыз. Жалпы арнайы өрнек. Арнайы өрнек дегеніміз не? Арнайы өрнек ағылшынша regular expression. Немесе қысқартып көп оқулықтарда regexp немесе regexp деп жазылады. Мәтіндегі жолға арналған шаблонды дайындайтын механизм. Және ол берілген мәтіндегі осы шаблонға сәйкес мәліметтерді іздеуге мүмкіндік береді. Яғни шаблонмен іздеу. Сол үшін жалпы PHP-де арнайы өрнек ұғымы қолданылады. Арнайы өрнектермен жұмыс жасау мүмкіндіктері. Яғни, бірінші табылған мәліметтерді жолдар массиві түрінде алу. Екінші, мәтіндегі сөздерді шаблон бойынша алмастыру. Үшінші, жолдарды шаблон бойынша бөліп тастау. Төртінші, мәтін ішінде мәліметті шаблон бойынша іздеу. Осындай атқаратын қызметтері бар. Арнайы өрнектің жалпы синтаксисі қалай жазылады? Арнайы өрнекті жазған кезде кез келген айнымалыны бір-бірінен ажырату үшін слэш пайдаланылады таңбасы. Яғни слэш таңбасы айырғыш дегенді білдіреді. Мысалы, слэш d3 тире d2 деп жазып тұр, және m. Мұндағы слэш символы айырғыш, d3 тире d2 деп отырғанымыз, және олардың жазылуына көңіл аударуымыз керек, олар әрбір элементі фигуралы жақша қалып тұр. Яғни, мына жерде 3 элемент бар деген сөз, 3 айнымалы, мына жерде 2 айнымалы, немесе 2 символ бар дегенді білдіреді. Осы арнайы өрнекті білдіреді. M модификатор. Қазір модификатор туралы айтатын боламыз. Арнайы өрнекте көп деген метасимволдар қолданылады. Солардың бірі кері слэш таңбасы. Егер нүкте метасимволы қарапайым режимде кез келген бірлік символды білдірсе, ал слэш, кері слэш пен нүкте символы нүктені білдіреді екен. Д символы жай режимде тек әріпті білдірсе, Д әріпмен. Ал кері слэшпен бірігіп метасимволға айналады және ол кез келген цифр мағынасын білдіреді. Мысалы, алдыңғы мысал бойынша қарастыратын болсақ, мына жерде Д3 кере Д2. Яғни, бірінші шаблонда кез келген 3 цифр болады деген сөз. Тере екінші шаблонда кез келген 2 цифр болады дегенді білдіреді екен. Жалпы арнайы өрнекте қолданылатын метасимволдарды мына кестеден көруге болады. Бірінші бейнесі жоқ метасимволдарды анықтайтын метасимволдар. Slash n келесі жолға түсіретін символ. Slash r кареткіні қайтаратын символ. Slash t табуляция символы. Slash xhh яғни 16-лық кодпен берілген символды көрсетеді. Мысалы, x 41 десек, ол a латын әрпін көрсетеді екен. Екінші символдар тобын анықтайтын метасимволдар. Слэш D. Бұл 0-ден 9-ға дейінгі цифрларды білдіреді. Ал үлкен D символын пайдаланатын болсақ, ол цифр емес, 0-ден 9-дан басқа символдарды белгілеу үшін қолданылады екен. Кішкентай S айнымалысы бос символ, яғни бос белгі және табуляция амалы. Ал үлкен S бос емес символ, яғни кішкентай S метасимволмен анықталатын символдардан өзгесін анықтайды. Slash W сөздік символ,
жолдарда қолданылатын символ, яғни барлық әріптер, барлық цифрлар және астын сызу белгісі. Ал үлкен W, кішкентай W метасимволмен аталатын символдардан өзгесі. Анаған жатпайтындар деген сөз. Қарапайым мысалдарды қарастырайық. Мысалы, мына кестенің сол жағында арнайы өрнек жазылып тұр, оң жағында соның түсініктемесі беріп тұр. Мынадай арнайы өрнек жазатын болсақ. Бірінші слэш арнайы өрнекті алу үшін слэштан басын қоясыз, одан кейін метасимволдардың алдына кері слэшті қойып тұрмыз. Д, Д, Д. Яғни Д деп отырғанымыз кез келген үш таңбалы сан. Д цифрді беретін. Бірінші Д-ның орнында бір тұр, екінші Д-ның орнында екі тұр, үшінші Д-ның орнында үш тұр. 123 саны. Немесе 719, немесе 001 және тағы сол сияқты болып кете береді. Екінші мысалда W, S, D, D. Яғни бірінші әріп болу керек, екінші бос белгі немесе табуляция. Кішкентай S таңбасы тұр. Және екі таңбалы сан. Мысалы, A кез келген әріп, бос орын 01, немесе Z 45, S 18. Яғни осы жердегі, осындай түрдегі шаблондағы айнымалыларды сөздерді анықтау үшін мынадай арнайы өрнекті қолдануға болады екен. Келесі D and D. Бұл мынадай келесі жолдардың кез келгені болып табылады. 1 and 2, 9 and 5, 3 and 4. Яғни екі цифрдің ортасына and қызметші сөзін істеп тұрмыз, қосып жазып тұрмыз. Арнайы өрнектер жазған кезде тік жақша символы. Яғни бұл символы белгілі бір орында 16-лық сан, немесе сол сияқты басқа нәрсе қойылуы үшін арналған шарт үшін пайдалануға болады екен. Квадрат жақшалар арнайы өрнектің арасында кездессе, ол бір символ болып есептеледі. Минус таңбасы, яғни бір аралықтан алынған символдар тобын көрсетеді. Және дәрежелік белгісі терістеу символы, егер ол алғашқы позицияда тұратын болса. Келесі кестеден сол жағында арнайы өрнектер, оң жағында түсініктемесін көрдіңіз. Яғни бұл неге алынып жатыр? Тік жақшаның ішінде. 0-9 A-F A-F. Яғни бұл 16-лық санау жүйесіндегі сандар үшін қолданылады. 16-лық санау жүйесінде білеміз, 0-ден 9-ға дейін цифр қолданады, одан кейін А-дан F-ке дейінгі 6 символ. Сол 6 символымыз не үлкен символ болуы мүмкін, не кішкентай символдар болуы мүмкін. Келесі А-дан F-ке дейін, А-дан F-ке дейін, бірақ бірінші символ не болуы керек? Цифр болуы керек. 16-лық санау жүйесіндегі сандар, бірақ бұл метасимволды қолдану арқылы жазылған. Бұндағы метасимволымыз слэш, кері слэш, д символы. Келесі 0, 2, 4, 6, 8 жұп цифрлар. Дәл сол сияқты тақ цифрларды жазуға болады. Ол кезде бізде не болады? 1, 3, 5, 7, 9. Келесі терістеу. Яғни, егер ол жолдың басында болатын болса, яғни оны терістейміз дедік. Д, слэш Д бізде цифрді беретін болса, ал мына жағдайда цифрдан өзгесі, яғни Д символының аналогы болып есептеледі екен. Үлкен Д символының аналогы. Келесі А, мына белгіміз және Б. Бұл не деген сөз? А немесе Б символдарының кез келген деген сөз. Бұл жерде мына беріп тұрған белгінің арнайы мәні жоқ, себебі ол квадрат жақшаның ішінде бірінші позицияда тұрған жоқ. Жалпы доллар белгісі және мынадай дәрежелеу белгісі зелінді мәтіннің жолда орналасу жағдайын көрсетеді.
Егер дәрежелеу белгісі символы зелінді мәтін жолдың басында орналасуын көрсетсе, доллар символы керісінше зелінді мәтін жолдың соңында болатындығын көрсетеді. Мысалы, мынадай төмендегідей мәтін берілсін. 12 ААА ББ. Немесе ААА 27 СС. Сонымен қатар ААА ААА 45. Осы мәтіннің ішінен бізге мынадай арнайы өрнек түрінде берілген айнымаларды алуымыз керек. ДД М модификатор деп. Яғни екеуде не болу керек деген сөз. Цифр болу керек. Бізде екеуде де цифр болатын мәтініміз 12 27 45. Екіншісі слэш дәрежелік ДДМ. Бұнда ол басындағы мәтінді алады. 12-ні алады. Ал доллар белгісі қойған жағдайда ол соңғы жолдан іздейді. Но басындағы жолдан іздеп тұр, но соңғы жолдан іздеп тұр. Бұл арнай өрнекке сәйкес келетін мәтін 45 болып есептеледі екен. Нүкте метасимволы берілген орында кез келген символ бола алатындығын білдіреді. Мысалы, слэш нүкте бц. Арнайы өрнегі мәтін ішінде келесі өрнектер толып береді. А, Б, С, немесе үлкен А, Б, С, немесе З, Б, С. Және бұл жерде кезгелген символы оған кезде, бұл жерде 5 цифры да болуы мүмкін. Кезгелген цифры да болуы мүмкін. Бірақ 3 элементтен 3 орнынан аспайды. Және соңғы 2 символы қандай неге тең болу керек? Б және С символына тең болу керек. Тік сызық символы альтернативті тізімді береді. Мысалы, арнайы өрнектер қызыл, жасыл алма деп берілсе, мәтін ішінен қызыл алманы алу мүмкін, немесе жасыл алма деген сөздерді тауып беру мүмкін. Немесе деген сөз. Одан кейінгі метасимволымыз жұлдызша. Жұлдызша метасимволдың 0 немесе одан да көбірек қайталануын көрсетеді. Мысалы, А, Б жұлдызша С өрнегі берілетін болса, бұл жерде А, Б, С. Немесе А, Б, Б, С. Және Б болмайтын жағдайы А, С жолдарын тауып береді екен. Плюс символы. Плюс символдың бір немесе одан да көп рет қайталануын тексереді. А, Б, плюс С болатын болса, бұл жерде А, Б, С, яғни Б символы бір рет қайталанып тұр. А, Б, Б, С. Б символы екі рет қайталанып тұр. Немесе А, Б, Б, С, С, Б. Бұл жерде Б символы үш рет қайталанып тұр. Бірақ А-сы жолын таба алмайды. Яғни бұл жағдайда ол нөлге тең болған кезде жүрмейді. А-сы жолын табу үшін бізге мына арнайы өрнекті қолданғанымыз дұрыс. Сұрақ белгісі. Сұрақ белгісі символдың жолда бірден артық кездеспейтінін білдіреді. Яғни бірақ рет кездесетінін білдіреді. Яғни А, Б сұрақ белгісі С өрнегі, А, С және А, Б, С жолдарын тапқанмен А, Б, Б, С жолын таба алмайды. Себебі бірден артық кездесіп тұр. Бірге дейін 0 болған кездегі А, С-ны табады, Б-ға тең, бірге тең болғандағы Б, С-ны алады. Келесі метасимволымыз, яғни фигуралық жақша. Бұл фигуралық жақша символдың сандық сипаттамасын білдіреді. Яғни жақша ішінде үтір арқылы символдың ең аз және ең көп қайталану санын көрсетеді. Немесе дәл қайталанатын санды бір рет қана көрсетуге болады. Мысалы, 2-де 4 деген сөз символдың қайталануы кем дегенде 2 рет, бірақ 4-тен көп емес дегенді білдіреді. Екінші, бос орын үтір 5 символын жазатын болсаңыз, символ қатыспауы да мүмкін. Ал егер қатысқан жағдайда, ол 5-тен артық емес дегенді білдіреді. Керісінше, 3 үтір бос орын. Символ кем дегенде 3 рет,
және одан да көбірек қайталануы мүмкін дегенді білдіреді. Жай ғана 4 символын жазатын болсаңыз, символ дәл 4 рет қайталанады дегенді білдіреді. Модификаторлар арнайы өрнектің. И модификаторы. Case intensity режимінің қосылуы, яғни өрнекте әріптердің үлкен кішілігі ажыратылмайды екен. Екінші M модификаторы. M модификаторына байланысты мана бізде бірінші сөзбетте болды. Мәтіннің бірнеше жолдардан құралғандығын көрсетеді. S модификаторы мәтіндегі жолдарға түсіп отыруды қамтамасыз етеді. Мысалды қарастырайық. Бұл мысалда кезгелген жолдың email адресінің дұрыстығын тексеруге арналған арнайы өрнек. Мына жерде енді жаңа айтылған нәрселердің бәрін қарап шығуларыңызға болады. Жалпы email адресті жазған кезде біз білеміз, бірінші адамның жаңа өзінің домендік адресі, одан кейін собачка белгісі, содан кейін барып хай хостингке байланысты соның адресі жүктеледі. Осы мысал арқылы кезілген email адресті тексеруге болады екен. Екінші мысал. Мәтін ішінде іздейтін ақпаратыңнан тек 3 немесе 4 цифрдан соң бос орнынан кейін 5 латының үлкен әріптері бары белгілі болатын болса, іздеу нәтижесінде келесі арнайы өрнектерді қолдануға болады дейді. Яғни бірінші цифрымыз 3-тен артық, 3-тен кем емес, 4-тен артық емес. 3-тен 4 цифрдан тұрады. Одан кейін жол. Жолымызда адан зетке дейінгі үлкен әріптермен жазылған латын үлкен әріптермен 5 элемент болу керек. Осындай жолдарды іздеу үшін осындай арнайы өрнектерді қолдануға болады. Келесі. Қала коды мен жолдың көрсетілген 7 таңбалы телефон номері болып табылатындығын көрсету керек. Және жолдан телефон номері мен қала кодын анықтау керек. Яғни бірінші коды жазылады, одан кейін жол қосылып тұр. Д-3 орынды цифр, 2 орынды цифр, және тере арқылы 2 орынды цифр. Кез келген бұл енді коды мен және үйдің телефоны арқылы жазуға болады. Енді қазір бәрімізде мобильді телефондар қолданамыз. Мобильді телефонда бізде қалай? 7 плюс 7, 701, 518, 98, 36 деп жазатын болсақ, онда осылай арнайы өрнек түрінде не істеуге болады, келтіруге болады екен. Бекіту сұрақтары. Бірінші сұрақ, арнайы өрнек дегеніміз не? Екінші, арнайы өрнектерде қолданылатын метасимволдарды атаңыз. Үшінші, арнайы өрнектерде қандай модификаторлар қолданылады? Назарларыңызға рахмет.